Қайырлы күн баршаңызға, каналыма қош келдіңіздер. Лаваштан осындай екі түрлі таңғы ас дайындаймыз. Біріншісі бөрек, өте дәмді әрі тойымды болып шығады. Лавашымызды алдымен дәл осындай бөліктерге бөліп аламыз. Одан кейін сырымызды ортасына салып, осылай алдын ала барлығын дайындап аламыз. Одан кейін бөріктерімізді жұмыртқамызға салып алып, қызып тұрған майымызда осылай пісіріп аламыз. Екі жағында осылай сәл қызылдау етіп пісіріп аламыз. Видеоны толықтай қарап, каналыма тіркеліп, пікір қалдырып, қолдап кетіңіздер. Бөректеріміз дайын болды. Таңғы асқа тойымды әрі дәмді тез дайын болады. Екінші таңғы асымызды дайындаймыз. Лаваштан уақыттарыңызды көп алмайтын әрі дәмді таңғы ас. Қызып тұрған майымызға екі жұмыртқамызды осылай құйып аламыз. Бетіне лавашымызды қойып аламыз. Жұмыртқамыз піскеннен кейін осылай аударып аламыз. Одан кейін бетіне сырымызды, помидорымызды салып аламыз. Одан кейін осылай бетін жауып, сәл 1-2 секундтай осылай бетін басып, сәл ұстап тұрамыз. Лаваштан тойымды әрі тез дайын болатын таңғы асымыз дайын болды.